Елбасы жолы фильмы сырт елдің көрмендеріне де жол тартты. Алғашқы болып Қазақтың кинопопеясын ресейлі көрмендер тамашалады. Туындының Ресей астанасындағы тұсаукесері Нұрсұлтан Назарбаевтың Мәскеуге ресми сапары алдында өтті. Парайына қарамасан кинотуындының тұсаукесеріне Ресейдің белгілі саясаткерлері, өнер жұлдыздары, жастар мен қарапайым тұрғындар келді. Тіпті фильмдегі кейбір кейіпкерлерді сомдаған ресейлік жұлдыздар кинотуындыны алғашқылардың бірі болып көруге асықты. Елбасы жолы бұл мемлекет басшысының жеке тағдыры ғана емес, күллі қазақ елінің тағдыры. Сондықтан Қазақстанның тұңғыш президентін тек биік мінберден көріп ресми ақпараттар арқылы ғана танып жүрген мәскеуліктер елбасының қарапайымдылығына да көз жеткізіп кинокартинаны ерекше әсермен қабылдады. Шынайылық, махаббат пен достық, қажырлы еңбек арқылы алға қойған мақсатқа жету. Бүгіндері аз насихатталатын және халыққа жетпей жүрген құндылықтарды тамашаладық, дейді Мәскеу көрермендері. Ал фильмнің шығармашылық тобы елбасы жолын бұдан ары басқа мемлекеттерде де көрсетуді жоспарлап отыр. Для того, чтобы выбрать... Еңбек жолы қарапайым жұмысшыдан бастап, ел басқаруға дейінгі басты кейіпкердің картинасы тамаша суреттелген. Ерекше әсер алды. Знаете, фильм невероятно патриотичный. Отан сүйгіштікке тәрбиелейтін керемет туынды. Мағынасы терен, мәні зор. Біздің елбасының тағдырын өзімнің басымнан кешкенде өте тамаша жасалған. Фильмнан алған әсерлерім өте мықты. Адамға алдына қойған мақсатқа жеткізуді көрсетеді. Қазақ рухын көтереді және де алға жүруге сондай бір талпыныс береді.